сәлеметсіздер оқушылар, бүгін біз 5-ші сыныптың 595-ші есебін шығарамыз. Бірінші есебі 7-ден 5 көбейту, мында квадраты бар, 15-ден 7. Не істейміз? Мына 7-ден 5-ті өз-өзіне неше рет көбейт деген сөз мынау. Дәреже неше тұр? Сонша рет көбейт деген сөз 2 рет. Сөзде 7-ден 5 көбейту, 7-ден 5 жаздық па дәрежеден шығарып, енді барып 15-ден 7-ні өзін жазамыз. Бір бөлшек сызамыз, 5 алымдарын бөлек көбейтеміз, бөлімдерін бөлек көбейтеміз. Енді бөлшекті қысқартуға болады. Мына 7 мен мына 7 кетті. 5-ке 5 бөлсе 1, 15-ті 5-ке бөлсе 3. Сол кезде мында 1, мында 1, мында 1 қалды да тағы қысқаратын бар ма? Мында 5 болады, 7 көбейту 1, көбейту 3, мында неше болады? 21 болады. Қысқаратын жоқ, тура осылай қалады. Екіншісі, 4-тен 3-тің квадраты көбейту 45-тен 32. 4-тен 3-ті өз-өзіне неше рет көбейтеміз? 2 рет. Көбейту 4-тен 3, көбейту 45-тен 32. Неге мынаны 2 рет жаздық? Үйткені мына дәрежесінде неше тұр, сонша рет өз-өзіне көбейтеміз. Ал енді мына жерде бір бөлшекке жазып алып қысқартамын. Енді қысқартайық. 45, мына 3 көбейту 9 ғой. Мынау мынау кетеді, мына жерде не қалады? 5 деген қалады. Мында 1, мында 1. 32 мен 4, 32-ні 4-ке бөлсе 8, мында 4 болады. 4-ке 4-ті бөлсе 1, 8 4-ке бөлсе 2. Сол кезде 2 көбейту 1, көбейту 1 қалады. 2. Ал 5 көбейту 1, көбейту 1 қалады. Не қалады? 5 шығады, 5-тен 2. Үшіншісі, 2-ден 1-дің квадраты көбейту 5-тен 4. Тағы да мында 2-ден 1-ді өз-өзіне 2 рет көбейтесін. Мен бір бөлшекке 1-ден жазып жүрем. Одан кейін 5 көбейту 4 деп. Одан кейін барып қысқартамын. Мына 2-2-ні көрсе 4, мына 4-пен кетеді. Сол кезде қарасақ қалады. Мында 5, үйткені мында 5 қана қалады, мында 1-1 ғой көбейтіншісі. Мында 1, мында алымында 1 ғана қалады. 5-тен 1. Төртіншісі 2/7-ден 5-тің квадраты көбейту 19-дан 14. Тен 2/7-ден 5 дегенді мен неге айналдырып алам? Бұрыс бөлшекке. Ал айналдырайық, 7-ні өзін жазам. 7-ге 2-ні көбейтем. Мына 14 қосам 5-ті 19. Осының квадраты көбейту 19-дан 14. Енді тағы мында 10 квадрат болса, өз-өзіне неше рет көбейтеміз? 2 рет. Соң мына бөлшекті тағы көбейтіп жазамыз. Мен бір бөлшекке 1-ден жаздым, қысқартуға оңай болатындай. 19 мен 19 кетті. 7 мен 14, 7-ге бөлсең 2 кетеді. Тағы қысқаратын бар ма? Жоқ. 19 көбейту 2 қалады, мына жерде 7 қалады. Сол кезде шығады 38 бөлу 7. 38 7-ге бөлсек 5/7-ден 3 болады. 5-ші есеп 2/3-ден 1-дің квадраты көбейту 98-ден 27. Тағы мына аралас санды неге айналдырып алам? Бұрыс бөлшекке. 3-тен 3-ке 2, 6, қосам 7. Осының квадраты көбейту 98-ден 27. Енді мында квадраты деген дәреже өз-өзіне 2 рет көбейтеміз. 7 көбейту 7, 3 көбейту 3. Соң қасына тағы мына 98 мен 27-ні жазамыз. Енді қысқартам.
3 көйдүш 9 27 9 бөлсе 3 мен 98 дейді. 98-ді 49-ға бөлсе 7 мен 7 кетті ғой. Неше болады? 2. Сол кезде қалады 2-ден 3. Сол кезде 1 бүтін 2-ден 1 болды. Мында қысқартып неге 7-ге 7 49, 98 49-ға бөлгенде 2 болды. Осылай бірден қысқартып жібердім. 6-шысы 11-ден 8 осының квадраты. Көбейту 32-ден 11. Мына 11-ді өз-өзіне 2 рет көбейтеміз. Дәрежесіне байланысты. Егер 3 болса, 3 рет көбейтесіңдер дәрежесінде. 5 болса, өз-өзіне 5 рет көбейтесіңдер. 2 рет көбейттім, 2 4. Енді мына қалған 2-ші бөлшекті жазам. Мынаны мына жерге кеп жаздым. Бірден бір бөлшекке көбейтіп. Ал енді 8 на 11 мен на 11 қысқарады. 8-ге 8 бөлсе 1, 32-ге 8 бөлсе 4. Мына 8 бен міне. Мына 8-ді 4-ке бөлсе 2, 4-ке бөлсе 1. Сол кезде бөлімінде 11, алымында 2 қалды. 11-ден 2 шығады. 7-шісі 10-нан 3. Осының квадраты көбейту 6-дан 5. 10-нан 3 дейді. Өзіне неше рет көбейтесің 10-нан 3? Дәрежесінде 2 тұрса, 2 рет көбейтесің. Одан кейін тағы 2-ші бөлшек көбейту 5, көбейту 6 дегенді мына жерге барып көбейттік. Енді барып қысқартамыз. 5-ті қысқартсақ мында 2, 10-ды 5-ке бөлсе 2, 5-ті 5-ке бөлсе 1. 3-ке 1, 6-ға 3-ке бөлсе 2. Тағы қысқаратын бар ма? Жоқ. Онда мында 3 болады. Өйткені мына 3 көбейтеміз 1, көбейтеміз 1. Одан кейін мына 10 көбейтеміз 2, көбейтеміз 2 шығады. 40. 8-ші 3-тен 2-нің квадраты көбейту 24-тен 15. 3-тен 2-ні өз-өзіне неше рет көбейтеміз? 2 рет көбейтеміз. Көбейту 15 деймінде, көбейту 24. Дәрежесінде қандай сан тұр, сонша рет көбейтеміз. Енді қысқартайық. 24, 2-ні өтсе 4, 24-ті 4-ке бөлсе 6. Мына 1 3 кетеді, мында 5 болады. Сөзде мына жерге мына 3 пен мына 6-ны көбейтіндісі неше болады? 18, одан кейін мынау 5 қалды жалғыз. Сол 5-ті мына жерге жазамыз. 18-ден 5 болады.